Bugünkü döngülek stolumuzun takribi ata jurtundan sağan Bayankale Әлімжановқа арнап döngülek stol өткізіп отырмыз. Міне өздеріңіз де білесіздер, Bayankale Әлімжановтың кім екенін, қандай нені салада не істейтінін білесіздер. Ол ақын, режиссер, актер. Иә, кино саласында да жұмыс істейді. Осы ауылдың тумасы, манашы, қазір сәтінде. Мен сіздерге арнап Bayankale Әлімжанов туралы қысқаша өзінің өмірбаянын оқып берейін. Bayankale Тақанұлы Әлімжанов ақын, драматург, жазушы, сатирик, айтыс ақыны, жыршы, жырау, манашы, кинорежиссер, сценаристі, актер, әдебиет пен өнер зерттеушісі, сыншы, кинодокументалист, тележүргізуші, мәдениет қайраткері. Ол 1924 жылы 16 қазанда Ақмола облысы бұрынғы Қосшы қаласы Емешімдер ауданы Степнев қаласында қарапайым еңбекшілер отбасында дүниеге келген. Әкесі Тақан Әлімжановы Отан соғысының мүгедегі, анасы Бәтима Әбішева екеуі де зейнетке шыққанша кең шарада жұмыс істеген. Bayankale Әлімжанов 1971 жылы Степнев қаласындағы Абай атындағы орта мектепті бітірген соң Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетіне оқуға түсіп, оны 1977 жылы аяқтап шыққан. 1977 жылы ата-анасы күту үшін туған ауданы Кеңаршы ауылына Заябы Әлиямен бірге көшіп келіп, 11 жыл ауылда тұрған. Bayankale облыстық Пошта Правдасы газетінде Емешілдер Уәлиханов Шучинск аудандары бойынша меншікті тілшісі, Емешілдер аудандық мәдениет бөлімінде түпкі ақын болып жұмыс істеген. Ата-анасы қайтыс болғаннан кейін 1993 жылы Қоштау қаласына қоныс аударып, 2001 жылға дейін Шахмет Байтұрсынов атындағы Ақмола облыстық қазақ музыкалық драма театрына сахна шебері болып қызмет атқарған. 2006 жылдан бері Пан Нұрмұхамед киностудиясының көркемдік жетекшісі Астана қаласында тұрады. Құралай, Ақмарал, Ақкенже есімді үш қызы бар. Ақкенжесі киноактриса, ұлы Нұрлан әнші, сазгер, киноактер, балаларының немере жиендерін көріп отыр. Танымал тұлға Bayankale Әлімжанов 1988 жылы Қазақстан жазушылар одағының мүшелігін қабылданған. 1995 жылы Қырғызстан композитор одағы мен мәдениет министрлігінің Абдулдық Малдыбаев атындағы халықаралық сыйлығының лауреаты атанды. 2000 жылы ерен еңбегі үшін медалімен марапатталып, 2006 жылы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағы беріледі. Сонымен бірге ол Қызылорда облысының 70 жыл медалінің иегері, Емешімдер ауданының құрметті азаматы. 2013 жылы оны Қырғызстан мәдениет министрлігі мәдениетінің мықты қызметкері төс белгісімен марапаттаған. Құрма Bayankale Әлімжанов ағамыз міне тоже көптеген кішкентай балаларға арнап кітаптар да жазады. Міне өз қолымен осы Кеңаршы ауыл кітапханасына да көптеген кітаптарын табыстап отыр. Міне ағамызға зор денсаулық тілеймін. Осындай көптеген оқитын балаларымызға кітаптар шығара берсін. Аман болсын. Рахмет келгендеріңізге. Сау болыңыздар.